жылқыныңыздың жауында кішкентай нәрселер жүр екен, жәндік бәлде құрт ба түсініксіз. Содан кейін анықтап көрсетті, жолбарыстың кішкентай балалары екен. Мініп түсіп жаңағы жалдың арасында, жылқының жалының арасында ойнап жүр екен. Сосын мынандай ақпарат келді, Түктібай ата қыспағы түседі көбісіне. Аяқ астынан көру, болжау қасиеттер ашылады. Сосын түс арқылы да көп сырлар ашылады екен. Адамдар бір-бірінің тағдырын көре бастайды. Сондай кезең келе жатыр. Сосын қолдың буындарын көрсетті, мына саусақтар. Саусақтардың қисайғанын көрсетті, икемге келмей жатыр екен. Түрленген буын аурулары пайда болады екен. Енді осы ақпарат бар себептеріне, мына өзіміз соны өлес азғыртта соны себепші қылып қойды. Мына латын таңбасы деген, мысалы Дусан деген жындармен жалғануға, жалпы ана еуропалық жындарға жалғануға да латын таңбасын қазір айтсаң, ой, біз латын таңбасында оқыдық. Бірақ нәрсе бар ғой, Құранда ашық таныстыр да, Раббыма мақұл деңдер де, Құдайша болыңдар деген. Яғни Алланың аяттарын дейді, олар қарсы болады дейді. Енді басқа айтты, Алла Тағала Құраннан басқа енді аят оқылмайтын деп. Алла Тағала күнделікті енді Алланың сөзі таусылмайды деп, теңіз таусылса да. Алланың сөзі ешқашан да таусылмайды. Жеті теңіз қосылып жатса да, Алла енді барлық сөз болмаса, Алланың сөзі болмаса, жаратылыс тоқтайды. Бәрі жаратылыс сөйлеп тұр ғой, сөйлеп тұрғаннан кейін жүріп тұр. Енді осыны алды, қанау, сол Құдай бұл заманда ұйықтап қалған сияқты да. Бәрі сол білімнің ішінде тұр деп. Осыдан қазір міне сол латын таңбасы осының бәрі ертең мына коронавирусқа есік ашып қойып жатыр. Соқырлық осы латын таңбасыменен. Ана оп ептің не керегі бар, біз орыс болып кетеміз. Ертең осылардың бәрі қай қасіретке қазір апат қошырап жатыр, бірақ себебін білмейді. Әр адамға ол, әр адамның өзінің ерекшелігі бар. Біреуіне соның өзі жетеді латынша неге ғана өзі. Ол есігін ашып қойды. Сол арқылы кіре береді. 99 есіктің дейді. Үйіңде дейді, жүз есік болса дейді, соның дейді 99-ын жауып біреуін ашып қойсаң, соны сен аман қаласың ба дейді. Осындай тәмсілдер бар ғой. Сол сияқты адамның екі соны Абай атамыз айтқан, қазақ қашан адам болады, 100 қараға 200 кісі сығым қадап жүр ғой деп. Аш. 200 нәсілдік белгі ғой. 100 қараға дейді, 100 етіңе 200 кісі сығым қадап жүр ғой деп. Ал мағына. Бүгінгі зікірде судағы медузаларды көрсетіп жатыр. Түрлі түсті боп жанып өшіп тұрғандарын көрсетіп отыр да, сол жаңағы толқындарменен бір өзгерістерге ұшырап, ана медузалардың күйдіргіш қасиеті бар ғой, сол күшейіп атқан, энергиясын көбейіп атқанын көрсетті. Сосын тағы бір көріністе бір жылқыны көрсетті, үлкен асау, асау екен, ол сағым сияқты болып көрініп тұрды. Екі аяғын жоғары қарай көтеріп, жаңағы кісінеген сондай болып көрсетті да. Сосын асау жүрек батырым ауыздықтаса мінезін, жетер биік шыңдарға қасиеттің жолында деп салды. Сол асаулық осы жылқымен, қазақ жылқы мінезі деп сол жылқымен де байланысты ғой, соны айтып отырмын. Бұл да бір қуат жүйесі. Бұның енді толық біз әлі оның ішкі сырларын түсіне бермейміз, бірақ жалпы көрсеткен кейін мына бұл қала береді ғой, кейін сосын түсінетіндер шығады. Мынандай айтылған екен, болған екен, бұның бәрі білім ғой енді, арабының білімі. Ал ана кеш жарық Абылайхан ата мен Қабанбай батыр екеуі кездесіп тұрды. Соған Абылайхан атаның басында аппақ бір құс тұрды. Сосын мен ойладым, көгершін бе екен, не құс екен деп тұр едім. Соған маған көкеге сұңқар деп келді де, жаңағы бүркіт тұқымдас деп солай ана бүркіттің ұшқанын көрсетті. Осындай сонда сұңқар деп келді маған үнменен. Сосын жасыл орманды көрсетті де, ішінде бір екі ортасында екі мешіттің көтеріліп тұрғанын соны көрсетті. Содан кейін киіз үйдің іші өте үлкен, ана жаңағы хандар отыратын сондай бір киіз үй болады ғой, өте оюлы. Соны алаша төселіп жатыр екен, қызылды сондай өрнекпенен әдемі болып. Сол алашаның үстінде аппақ киім киген аналар нан илеп отырды, сондай көрініс болды. Сосын бір теңізге алыстан қарап тұрдым да, сол теңіздің
su bir türlü las sekildi boldu da bir jaq burışınan jogarıdan su quyılıp attı. Sol mına jerde su tazarıp jatta o dep bir jaqındagan kezde sol jerden aşılıp tünel payda boldu da sol tüneldin içine kirgen kezde tüneldin üngür aha üngürdin içine kirgen kezde içinde burun ana tañbalar boldu go sadak тын сүрөт мен ар түрлү таңбалар аркылуу бир сүрөттөр салып кеткен го бурунку кездеги соларды сондайлар сүрөттөрү көрүндү сосын казактын таңбалары да көрүндү сосын тагы да бир караганымда Пиргаун кол өзүнүн кол жаңагы колу бар го жаңа не дейт аскерлери солар менен бир жерде көрүнүп турду да алар бирок робот секилди жүрүштөрү сондай болуп турду жакшы Енді ана көргендеріңі көріп қандылай мән беріп, соның шешу көтірсіндер өздерін. Соның беріп салады ғой, оның не зат екен, немен байланысты екен, көріп-көріп оның бәрі ол біз түсіндіріп отырмаймыз, оның уақыт береді. Оның бәрін шешу көрген, yani, уақыт кеткенде оның ойлану керек та, оның немен байланысты деп. Мына халыққа қазір біз көп берген ақпараттарды өзіміз шешіп беріп отырмыз, жазылай болса да. Осындай мен байланысты, мынандай қуаттармен байланысты, себебі ертең біздің артымыздан келіндер олар дайын сол арқылы олар Енді әрі қарай жалғастырып кетеді кейін қарай. Алынар. Маған бір үй көрінді. Үйдің несінде прожектор сияқты үлкен жарық шам жанып тұрды. Сосын прожектордың қазақшасы бар. Айта берейін. Аха. Сосын бір сол басқа үй мекен Абылайхан атаның өзі шықты бері қарай. Сосын мамыражай ауылдарды көрдім. Енді маған былай келді. Ата жолының ауылдарының өмірлері ерекше бір жұмақтай болады деп түсті. Иә, біз енді тұрдыз қой, енді ол енді қазір біз жаңақта ғана ауылды ұйымдастырып жатырмыз, бірақ әлі оның өзі әлі жеткіліксіз. Бірақ түбі осы барлық жерде біз ана ата жолын ауылдан қорғанын қалыптастыруымыз керек енді ол масқара үшін секта ел билігі үшін секта болғанмен де құдай үшін ол еміз енді әлем халқы үшін ата жол керек болып жатыр ізденіп жатыр ғой таба алмай жатыр олар бәрі айналып келгенде біздің ордаларымыз әлемде ашылатын болады енді қазір енді бірде бірде келе жатыр ғой оның ішкі сырын түсінетін болсам бірінші ердоғанның өзі айтады сендер ақымақсыңдар дейді да ол путин болса да олар іздеп таба алмай жатыр ғой бірақ оны масинг мекемесіменен назарбаевтың жүйесі жасырып жатқан ол әлін білмейді бұл зікір деген құдірет қой бір бірақ мен көрдіңіз оған бұл да бізге себеп өзіміз қазір мен прожектор общем уже деп отырған біз осы сол алла тағала сөйтіп сізді маңдай көз арқылы хабар беріп жатыр ертең біраз уақыттардан кейін бұндай оған сөзбенен сен ешқашан да маңдай көзден хабар болмайсың соңғы бұрын батаны берді ғой көшеден келіп бата беретінде енді ондай жоқ жоғалады осы қазір осы меңгеріп қалыңдар десе сендер осы ертең ана батаға да зар боласыңдар деп көбілерім маңдай көзге зар боласыңдар сондықтан тілдеріңді түзеп қазір өзі кез осы бастан бір биікке шығып қалмасаңдар қиын бұны мен өз басымнан өттім сондықтан айтамын да бұл тәжірибеден өткізген осындай 2 жыл 3 жыл аузын баққан мен осы аққулардың әр сөзін бағып бірде бір орысша айтқызбай сөйтіп барып батаға жауып сөйтіп барып құранға жалған а қазір сендерге оңай беріліп жатыр ал бисмиллахи рахмани рахим асахан құр ерекше мейірімді алланың атымен бастайын бірінші көрген көріністе екі есек көрсетті екеуі сүйкесіп тұрды да бірін бірі басын қасыдана еріндерімен сондай содан кейін көріскен бәйтерек жап жасыл жапырақтар үстіне құстар ұя салып жатыр сондай көріністе үшінші күн өткенде қап қара су ағып тұрған жаңа зікірдің үніменен жаңағы су күміс түсті сондай ақ неге айналды судың тазарғанын көрсетіп дертке шипа болады деді осы бүгінгі зікірдің несімен содан кейін көрсеткені тундра елін көрсетеді тундрада қар қалың жауып тұр жерде су қар жерге түскен қар еріп жатыр содан кейін бұғылардың шөгіп жатқанын көрсетіп жатыр бұғылар тізерлеп құлап жатыр соны судың несін көтерілмеді ма сонда ол енді ана қуат жердің астында қуатпен ғой сосын сол аяқтан беріледі міндетті түрде сол солтүстік мұзды мұхит ертең ор жарқырлады деген хабар берілді ғой бірақ оны оған амал қылуға болады да бірақ оған қайдан ол орыс түгі қазір қазағыңа түсіндіре алмайсың бір тауық бір атешті көрсетеді екеуі де бір бір аяқтан көтеріліп көздерін жұмғанда екеуі де құлап жатты сондай
содан кейін суды көрсетеді, судың беті шыны сияқты, астынан балық келіп, балық көрсетеді, бақаны көрсетеді, крокодил. Шынын көрсетті судың астында. Ана беті мұз шыны сияқты, енді мұз деп айтамын. Содан кейін бір жер шары ма, сонда бір шарын көрсетті. Мына орта кезінен 4-5-ті не болып, қоршау болды. Сосын үстіңгі жағында ромбик астынан былай. Сонда көріністе, сосын түсі үстіңгі жағы көгілдір, астыңғы жағы қою көк түсті. Содан кейін мынау хоккейдің шайбы сияқты бір құрылғыны көрсетеді. Жаңағы жарылған кезде ортасынан нұр шығып, астында нұр, жаңағы айналған кезде шардың жаңағы шайбының өзі нұрға айналды сондай. Сондай көріністер күнге көрген. Иә, ол сондай мен нұрдың түсетін мен өзім көрдім осындай. Өзінше бөлек бір дыбыс шығады екен де, шуу деп келеді екен де. Дыбыстың кіретке сосын жаңа жерге түскенде тарс етіп жаңа жарылады екен де. Сосын мен сол есіктің алдында сондай оқиға болды, осыдан 15 жыл бұрын ба, 18 жыл бұрын ба. Сонда мен анау дәретханадан шығып, ана отты көрдім де таң қалдым. Бұл не деген алапат? Мен есіктің алдында машинада өртеніп кетемін өзім, қазір машиналарым көлеңкесі жоқ та, анау сап-сары болып жанып жатыр. Таң қалдым, ол машиналарым мына жағында жанып жатыр. Бірақ машиналарының ешқайсының көлеңкесі жоқ. Айналып тұрдым сосын, бұл не деген кәрі не деп. Осы сонда оның мен дұрысын естідім, әжетханада тұрған кезде шуылдаған көктен бір дыбыс келді, шуу деп келеді да, сосын тарс ете қалды біздің есіктің алдында. Осындай жағдайлар енді бола береді. Сонда ол Құдайдың кереметі ғой. Ал қабыл болсын бәрі. Бүгін 1990-ның 30-ы кешкі зікір. Ордаға халиф Алтай ата келді, қалам мен ордан аластады, қаралық салып түсірді. Жаңа жылға қарсы үш күн пердеде отыру өте үлкен ғибадат. Алланың күнінің бәрі де мұсылман үшін қайырлы. Әйтсе де қоршаған орта мен адамдардың кеселінен бұл күндерде қаралықтың шабуылы басқа күндерге қарағанда анағұрлым артық болады. Сәл әлсіздік танытсаң білсіз аңды дайын тұр. Жаңа жылды бетперде қылып адамзат тозаққа сүйреудің барлық амал тәсілдерін қолданады. Олар ата жолындағыларға ең соңғы соққысын, ең күшті соққысын да дайындайды. Басқалары онсыз да балшыққа батып, белшесінен жатыр емес пе? Олардың тұру екіталай. Сондықтан құрылған перде сен үшін таптырмас қару. Әбіліске беретін сенің соққың. Әрине, талап пен қағида қатаң сақталу керек. Әлтірейсің, қажейсің, шаршайсың. Егер тапсырмаңды шаман келгенше орындап шықсаң, Алла мен аруақтан алатын сыйың бар. Мәңгілік өмірге өзің үшін сый-сияпат сақтауың бөлек әңгіме. Бұрынғы ата-бабаң да бір мақсатқа жету үшін 40 күн қағида мен оңашаланатын болған. Яғни бәрін тәрк етеді, аяғында Алламен ғана бірге болады. Ал саған берілген тек бар болғаны 3-ақ күн. Аяғының не боларын болашақта көрерсің, деп кетті халиф Алтай ата. Тамирис ханшайым көрінді. Оның басында қып-қызыл қою қанық тастармен безендірілген сәукеле болды. Одан кейін екі тау көрінді. Ол таулар бір-біріне қосылып тұрды. Бір кезде сол таулар қол ұстасқан екі адамның қолына айналды. Қой мен ірі қара мал көрінді. Ірі қара малдың маңдайы аппақ болды. Доғалша келген екі мүйізі болды. Одан кейін су көрінді, сол суға айдың жарығы түсіп тұрды, және арыстан көрінді. Кеңістікте ерекше тербелісте тұрған толқын көрінді. Одан кейін қалың жиналған адамдар болды. Олар қолдарын созып, бірдеңелерін айтып жатты. Сол адамдардың алдында жоғарырақ жерде Абылай хан ата тұрды. Одан кейін арқар көрінді, содан үлкен жапырағын жайған ағаш болды. Сол ағаштың арғы жағынан толған ай көрінді. Ақшам намазы зікірінен. Бисмилляхиррахманиррахим. Бүгін көрініс көк аспан, сосын бір жұлдыз жарқырап тұрды, сосын нұр шашылды ордаға. Ордан тазартып, Сүйінбай ата келіп, қолдау салып кетті. Сосын қалың ағаш, тоғай ағаш екен, әдемі ағаш, содан тағы да күн шығып тұрды. Күнде көрініс көрдім. Қабылғыз. Жолымда қара үңгір көрдім, келе жатырмын. Сол кезде
кірген сайын сол үңгір жарық ағарып жарық болып жатыр. Сосын ең соңында кіргенде үңгір жарық болып нұр шашып тұрды. Сонда былай түсті, ата жолының осы ата жолының қызметімен халқың сана, еліміздің санасы ашылып, таразарып жатқан деп түсті. Қара күш соңғы күшін жинап, шабуыл жасауға жоспар құрды. Бері қайсарлық, қайрат керек деп түсті. Сонымен де аспанда әруақтар мен періштелер аппақ боп қарап, бақылап тұрғандай көрінді. Сон, бірақ та бұл жерде сынақтардан әркім шынығып, шығады, тараздан өтіп атқан дай тексеріспен бір елеуіштен өткізіп атқандай жағдай болып тұр. Алға ала жаса қазағым еліміз мұқталып, осы ата жолының алға басуы осы кележатқан жаңа жылмен көтерісі болады деп түсті. Әмін, қабыл болсын. Адам өз өзін жеңе білу. Өз өзіңді жеңсең, тылсым есік ашылады, мүмкіндік беріледі. Зікірде екі дүние ортасына жалғану болады. Өзінің рухани деңгейіне қарай жалғанасын. Тазарыну керек. Тазарыну, Құран оқу, іздену, еңбек, бәрі де еңбек арқылы ізденіс арқылы келеді. Жер айналымы жер бетіндегі табиғи өзгерістермен байланысты. Жердің айналымы. Адамдар шоқ үстінде келе жатыр деген ақпарат келді. Және тағы ұзын жолды көрсетті. Ата жол, Құдайға жол, адамзаттың Құдайға шығатын жолы деп келді. Құранды меңгеріп, Құран өніне жалғану. Сөзінде салмақ болып, айтқан сөзін жүрекке қонады. Өңге жалғанып, Құранды меңгерсең, Құдай қорғанында боласың. Әруақ қыспағы, әруақ жетегі деген ол не? Әруақ Құдай қолы. Құдай дегенмен жүресін, ниет, амал атқарғансың, оңдылықпен шешілер талабың, тілеуің. Тағы да келген ақпарат тіршілікте жер бетінде, тіршілік жер бетінде ғана емес. 18 мың ғаламшарда басқа да жақта тіршіліктер бар. Өлгеннен кейін қайта тірілу. Адам санасы шектеулі. Тіршілікте білмегенде өлгенде алдынан шығады. Жамандықты шақырма, жақсылыққа ұмтыл. Тозақтықтан әруақ араша болып тұр. Қазіргі кезде қара бақсылық басым деп келді. Асқазан ішек жолдарына ем жүрді. Шәкәрмата белгісімен алынды. Сал серілер, ақын жыраулар қатты көтеріліп жатыр. Әсіресе қасиеттерін ұстай алмаған ұрпақтарын қатты қыспағына алуда. Бүгінде ата-баба қолдауына ие болып, жарыққа шығып жатқандары да бар. Ақындар қазақ елінде өте көп. Тек олар ақталып, тазара алмай жүр. Мына әлемнің қызылды жасылынан аса алмауда. Көрініс қаладан тыс сырт жақтарда қалың жауған қарды көрсетті. Жол бойында кептеліп тұрып қалған көп көліктер болды. Оның жолдың айналасында көліктерден түсіп тізіліп тұрған адамдарды көрсетті. Бұл қай жақ деген сауалға шығыс деді. Қалқанша безі ауру өдейді. Келесі көріністе Ұлы Отан соғысы кезіндегі екі ер адамды көрсетті. Олардың денесі окопта көміліп жатты да беттері ғана көрінді. 35-40 жас шамасындағы азияттық ер адам болды. Жанында өртенген танкі болды. Қап қара қою түтін шығып жанып жатты. Бұл қай жерде дегенде деген сауалға Курск деді. Бір кітапқана көрінді. Оның ішіне зікір оқылған кезде ішінен қара құйындар шығып жатты. Зікір үнімен кітапқананың іші тазаланды. Одан кейін бір үлкен кітап көрінді. Өте үлкен, сырты керімен қапталған. Бұл қай жердегі кітапқана деп сұраған кезде Қызылорда сыр елінде деді. Одан көріністе бір тақта отырған қан көрінді. Көкейге үн салды. Орта жүздің ортасында Тауратың түп нұсқасы табылады.
Көп кішкентай балалар ойнап жүріп, бәрі құлап жатты. Алапес ауру індет апат деді. Өскеменде қаңтар айы ауыр болады. Ақ қар, көк, тайғақ, мұз. Әрбірі құдайын ұмытпасын. Әр күнінде кәлімімен жүрсін. Су құбырлары жарылады. Одан кейін автобекетті көрсетті. Автобекетте автобустар бір-бірлеріне сырғанақтап құлап жатқандарын көрсетті. Одан кейінгі көріністе қалын қары бар жерде атшанамен Аманбай аға Мұратхан келе жатты. Екінші көріністе Аманбай ағаның жанында басқа бір ер азамат болды. Үшінші көрінісінде шананың алдыңғы жағында Тоқберген аға отырды. Жанында Аманбай аға Мұратхан болды. Одан кейінгі көріністе қалын қарағайлы орман көрінді. Оның ішінде бір сырғанақ төбе болды. Сол сырғанақтан бірінші Тоқберген аға тура сырғанып кетті. Оның артында Айнұр болды, және тағы да әйелдер тура жолмен Тоқберген ағаның артынан сырғанып өтіп жатты. Ал қалған әйелдер, төбе жағында тұрған әйелдер өте алмай жан жаққа қарай домалап қисық жолға қарай құлап жатты. Айтеке би ата көрінді. Қолын жайып, батасын беріп тұрды. Үш бұрышты қалың кристалл тас көрінді. Сол тастың ішінде түсі сары адамның көзі болды. Одан кейін әйел адамның жатыры көрінді. Бүгін 90-ның 31-і таңғы зікір. Ордағы Оспан Батыр келді. Қамшысы мен ордан аластады, қаралық сынып түсірді. Қай уақытта халық арасынан жәбір жапа көретіндер, қуғын сүргінге ұшырасылар әр уақытта да кездесіп отырады. Қай елде, қай мемлекетте болмасын тоқтамаған бұл озбыр өкемдік тарих беттерінде ап-айқын жазылып тұр. Қазіргі Қытайдағы зорлық-зомбылық көріп жатқан қазақтардың қазіргі жағдайы да ертең оларға қара таңба болып мәңгілікке қалып қояды. Қытай әлем алдындағы бетпеделінен осыған байланысты да айырылып отыр. Түрмедегі қазақтар ертең ақталады, Алла өзі оларды ақтап алады. Сол қазақтар түрмеге түспей тұрып құрбан шалып, қатымын түсіргенде пәле одан айналып өтуші еді. Олар ол амалды істей алмады. Шайтан ұмыттырды. Туған туыстар әлде керек амалды істеп, зікірмен көмек сұрап, әрекет жасау керек. Сонда олардың халі жеңілдейді деп кетті Оспан Батыр. Altyazı M.K.